Солтүстік Қазақстан Номад Лигасының ақтық сайысы өтті. Жылдың үздік жайдарманшыларының ойынына 6 команда қатысты. Оларды қолдауға 700-ден астам қала қонақтары мен тұрғындары келді. Финалдық ойынға қатысқан 6 құраманың арқайсысы жыл бойы үздік көрініп топ жарғандар. Аталмыш сайыс 2 кезеңнен тұрды. Яғни сәлемде сөз және жұлдызды көрініс. Әр кезеңге жан-жақты ізденіп келген ойыншылар қызықты ойын өрнегін көрсете білді. Әр бір команда, яғни орта деңгейдегі командалар, республика деңгейінде өнер көрсеткен, олар Премьер Лигада қатысып жатқан командалармен, яғни финалда болған, полуфиналда болған командалардың өздерін бірге қосылып, яғни өнерлерін көрсететін болады бүгін. Жарысқа тыңғылықты дайындықпен келген жайдарманшылар ойын барысында қоғамда болып жатқан өзекті мәселелерді де астарлы әзілдермен жеткізді. Ертең үйленетін болса қалай болады екен? Анау Көкшетау деген жазып, Мадинаны өзгерді ме? Ол Мадинаны өзгерте алмайды ғой. Неге? Ол үш әріпті өзгертудің өзінде 18 миллион теңге кетті. Үш әріпті өзгертудің өзінде 18 миллион кетті. Мадинаны өзгертетін болса көкшім ғой анау. Biz енді осы кезге дейін Астана қаласында ойын ойнадық. Олар жаңа лига, орша лигада ойнадық. Одан кейін қыта ойындарында ойнадық. Енді бір осы ойын біз үшін ең шешуші ойын болып тұр финал. Осы ойынды жеңген командалар жоғарғы лиганың іріктеуіне ойнайды екен. Сондықтан енді біз бар күшімізді салып, арқалықтан Қостанай облысы намысын қорғауға деп отырмыз. Бізге бір ай алдын ескертті, бір ай алдын біз сол кезден бастап дайындалдық. Актуалка мәселелерді іздеп, және де қоғамда қандай жағдайлар болып жатыр, соның барлығын үйлестіре әзілмен. Солай дайындалып келіп отырмыз. Енді мына қаламыздың проблемін айтайықшы. Жалғыз команда оға біз айтпай кім айтады басқа? Мен кеше мысалы кинотеатрға бардым, жылап шықтым жігіттер. Енді мелодрамаға барғансың ғой? Жоқ. Отырыстары қат жігіттер, белім ауырып. Мысалға мен күніне 20 литр кола ішемін ғой. Соған қарағанда бай болыпсың ғой сен. Жоқ, ана краннан су ішейін десем лас кіркір. Командада 4 ойыншы. Және әуенмен әрлеушіміз бар, 5 адамбыз. Бір жыл бойы маусымда ойнадық, көптеген қалаларда болдық. Қостанай, Петропавл, Қосшы қалаларында үш ойын өтті. Сол ойындардың қорытындысы шығатын ойын болғандықтан бұл жеңімпаз атансам мекен деген сондай ниетпен келдік. Финалда бірінші орынды Петропавл қаласы, Қызылжар командасы еншілесе, екінші орынды Қостанай қаласы, Есте сақта құрамасы иеленді. Ал үздік үштікті Астана қаласы, Сейфуллин командасы түйіндеді. Бұл жайдарманшылар енді жоғары лигада өнер көрсетпек. Лаура Дәулетбек, Дархан Мұжубаев, Көкші.